Қонаев және Қабанбай Батыр көшелерінің қиылысында орналасқан мына ғимарат сырт көзге шағын болып көрінгенмен бұл нысан сирек қолжазбалар, көненің көзі болған құнды деректерге бай. Бүгінгі әңгімеміз тарихи ескерткіштердің біріне айналған республикалық кітап мұражайы орналасқан ғимарат төңірегінде өрбімек. Аталмыш нысан 1930 жылы 5 американка жобасымен бой көтерген болатын. 80 жылдан астам тарихы бар мына ғимаратқа тіл бітсе не дер еді? Осы ғимаратты салар кезде Твердо Хлебов деген архитектор, Вахих деген скульптор ойлана отырып, барлық барельефтерін, сыртқы көріністерін, есіктің алдында фонтан жасап, бұл ғимаратта ерекше бір адамдардың шөлдеген кезде салқын су ішіп демалатындай демалыс орны ретінде салынған. Іргетасы қаланғаннан бастап халық игілігіне жараған бұл нысан сұрапыл соғыс жылдары тәтті нан, тоқа шататын дүкен болған деседі. Кейінірек бұл ғимаратқа әлеуметтік қамсыздандыру министрлігі көшіп келеді. Ал 1978 жылы бұл нысан республикалық кітап мұражайының еншісіне беріледі. Бұл музей 1978 жылы Қонаев ақсақалдың демеуі мен сол кісінің көрегенділігімен ашылады. Себебі ол кезде Советтер одағында Мәскеуде және Киев қаласында кітап музейі болған. Сол музейлерді көре отырып, мына халықтың қолындағы қолжазбалар, сирек кітаптар, сирек дүниелер жоғалып кетпесін. Бір жерге жинақтау мақсатында жинақтап, сақтап кітаптарды белгілі бір режимде, температурада белгілі бір режиммен ұрпақтан ұрпаққа ұсыну үшін, ол кітаптарды басып шығарып тұру үшін және халыққа көрсету үшін сол совет дәуірінің өзінде осы қор жинақтала бастайды. Кітап көз жұмыққа арзан, көз ашыққа маржан. Бұл ғанатты сөздің мағынасын терең ұғынатын мұражай қызметкерлері қоры 55 мыңға жуық асыл қазынаны сақтау үшін бекітілген ережелер мен тәртіпті жіті сақтайды. Осы 55 мың кітаптың 5 мыңы сирек қолжазбалар. Көне кітаптардың басым бөлігі діни ағымда жазылған. 19-шы ғасырда жарық көріп осы мұражайдан орын алған көлемі жағынан ең кішкентай Құран кітап сөзімнің дәлелі. Себебі бірінші залдан бастап өте сирек көне түркі жазуынан басталатын қазақтың төл тарихы сонау Әл-Фарабидан отырар кітапханасынан бастап 7-ші, 8-ші, 6-ші ғасырдан бүгінгі күнге дейін сыр шертеді. Оның ішіндегі енді ең құнды дегендері көне қолжазбалар дер едім мен. Көбінде діни басылымдар бар, одан кейін этнографиялық, географиялық, жалпы қазақ халқының әдебиетін, мәдениетін білдіретін кітаптар өте көп қолжазбалар. Осы мұражайда сақталған ең көне басылымдар қатарына Махмуд Қашғаридің Стамбулда шыққан үш томдығы, Жүсіп Баласығұн және Әлішер Науаи мен Әбу Насыр Әл-Фараби сияқты тарих бетінен ойып орын алған біртуар ғұламалардың ғылыми жұмыстары мен әдеби шығармаларын айтуға болады. Сонымен қатар кітап мұражайының сөресінен қазақтың мақтанышына айналған Абай Құнанбайұлының 1909 жылы жарық көрген тұңғыш кітабы орын алыпты. Жалпы осы музей бүкіл әлемге Қазақстанды таныталады деп мен айта аламын. Себебі шетел қонақтары келеді, біздің бірінші залға еңкейіп және кішілеу қораштау көрінген үйді көргенмен алтыншы залға барып бүкіл қазақтың тарихын айтқан кезде, Американы қолып ашпаған кезде қазақтың өзінің төл тарихы көне түркі жазуы болған екен. Бұл ғажап қой, өзі өте кішкентай ғимарат болса да іші алтыннан, білімнен сәуле шашып тұр екен. Сверкающие знаниями деп жаңағы өздерінің керемет бір ойларын, пікірлерін айтып жатады. Республикалық кітап мұражайының ғимараты екі қабаттан тұрады. 100 шаршы метрді алып жатқан бұл ғимаратта 6 көрме залы бар. Мұражай тарихының айтулы датасы ретінде 1986 жылды айтуға болады. Тап осы жылы мәдени орталық дүниежүзілік мұражайлар көрсеткішіне енді. Бақытжан Қашева, Мұрат Тайжанов, Күлбоян, Алматы.